Қожахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ-Түрік университетінде Мәулана академиялық ұтқырлық бағдарламасы бойынша 400 студентті шетелге шығарып салу салтанатты кеші өтті. Оқу орны өз миссиясына тән жыл сайын түрк әлемінің 15 елінен 28 ұлт пен ұлыстың білімді жастарын оқуға қабылдап келеді. Бүгінде университетте 8000-ға жуық студент білім алуда. Үстіміздегі жылы оқу орнының 4000 студенті қатысқан іріктеу нәтижесінде 400-ге жуық студент шетелдің үздік 25 жоғарғы оқу орындарына 6 айға жолдама алған. Бұл көрсеткіш басқа жоғарғы оқу орындарында болмаған біздегі алғашқы қадам деп мақтанышпен айтты университет президенті. Біздің басқа университеттерде қандай айырмашылық бар? Ол жерде өтілетін сабақтар әртүрлі. Оның ішінде жаңағы жалпы білім беретін сабақтар бар. Олар мысалы шетелде қолданбайды. Яғни олар басым бағыттағы 129 кредиттің 35 кредиті жаңағы философия, біздің тарихымыз, әдеби тіліміз, тағы да басқа мамандықтар кетеді. А бізде ондай сабақтар өте аз. Керісінше, халықаралық мамандықтарға сәйкес сабақтардың саны басым, 90%-ға шейін тек мамандықтың сабақтары. Соның нәтижесінде біз мынау магистр емес, PhD емес, тек қана мынау бакалаврдың өзінен 400-ден астам студентті шетелге шығарып салып отырмыз. Яғни жаңа Еуропа елдеріне, Түркияға. Аталған 400 студенттің 29-ы Еуропаның білікті мамандарынан дәріс тыңдаса, 371-і Түркияның тәжірибесімен бөліспек. Студенттердің шетелдегі әлеуметтік жағдайына университет тарапынан мол көмектер көрсетілетінін Берік Ахметов мырзада тіліне тиек етті. Жалпы өкілетті кеңесіміз бар біздің Анкарада орналасқан. 5 мүшесі қазақстандық мүше, 5 мүшесі Түркия мүшесі. Сол шешімге сәйкес олардың жатын орындары мен медициналық сақтандырулардың барлықтары өкілетті кеңес тарапынан өтеледі. Қалған суммасы мысалы үшін ұшақ билеттерінің жарты суммасы біздің университеттің сенат шешіміне сәйкес 50% университет тарапынан, 50% студент тарапынан. Тағы біз жаңағы 800-ге жуық келісімшартқа қол қойдық деп айттық жаңа. Сол 800-ге жуық келісімшарттың аясында олар деген ай сайынғы стипендияға қол жеткізілді, яғни ай сайын 300 долларға сәйкес стипендия алатын болады ол шетелдік университеттерде. Білім бар жерде өсу мен өркендеу бар деген ұстанымды алға тартқан жастардың болашағы жарқын. Студенттер ел мерейін асырып, мамандығының өзге де тәжірибелермен танысуға асық екендіктерін жасырмады. Балон процесі аясында Erasmus Plus деген бағдарламасымен шетелге Болгария университетіне түстім, яғни Варнов университеті. Өзім әлеуметтік ғылымдар факультетінде экономика мамандығында бойынша білім алып жатырмын. Яғни болашақта осы біздің университетіміздің бізге деген белгі мүмкіншіліктерін пайдалана отырып, қазір шетелде оқып келгеннен кейін де осы мемлекетке деген жасайтын енді жоспарым үлкен, яғни қызмет ету болашақта да яғни еліміздің дамуына үлкен ықпал етем, яғни жақсы маман алып, қазір жақсы білім, терең білім алып, кейін жақсы маман мамандықта жұмыс атқарып, елме деген енді адал қызмет ету жоспарымда бар. Төрт тілді еркін меңгерген жастардың болашағынан тек университет ұжымы емес, күллі қазақ жұрты үлкен үміт күтеді. Артылған сенім ақталып, тың дүниелер жалғасын табады деген сенімдеміз. Аяжан Рахатқалиқызы, Нуриддин Искаков, арнайы Қазақ-Түрік университетінен.